құрметті оқушылар ал енді келесі кезекте 37-ші сабақтың т тобының бірнеше есептерін мысал ретінде қарастырамыз ең алдымен 37-те 9 тоғызыншы жаттығуды қарастырайық берілгені арақашықтығы с километр а және б қалаларынан екі пойыз бір мезгілде бір біріне қарама қарсы бағытта жолға шықты біріншісі в бі бір километр сағат жылдамдықпен ал екіншісі в екі километр сағат жылдамдықпен жүріп олар т уақыттан кейін кездесті т айнымалысын с v бір және в екі арқылы өрнектеңдер егер с тең болады үш жүз елуге в бір тең болады елу беске в екі тең болады қырық беске немесе с тең болады төрт жүз алпыс беске в тең болады сексен беске в екі тең болады жетпіске екені белгілі болса онда т айнымалысын табыңдар ең алдымен бірінші шарт т айнымалысын с в бір және в екі арқылы өрнектеп алайық содан кейін т айнымалысының мәнін таба аламыз олай болса сіздер ең алдымен жылдамдықтың формуласын естеріңізге түсіріңіздер жылдамдықтың формуласы в тен s бөлінген т болатын яғни жылдамдық тең орын алыстыру бөлінген уақыт немесе жүрілген жол бөлінген уақыт ал енді бұл жерден тыны ны табатын болсақ формула мына түрде өзгереді T тең болады S бөлінген V бізде поыздар бір біріне қарама қарсы бағытта жүріп келе жатыр сол себепті олардың жылдамдықтары қосылады яғни мұндағы в деп отырғанымыз в бір қосылған в екі қарама қарсы бағытта жүріп келе жатқан болса олардың жылдамдықтарын қосып алатынбыз мінекей в ның орнына в бір v в екіні қойсақ біз т айнымалысын с в бір және в екі арқылы өрнектеген боламыз демек t тең болады мына жерде көріп отырсыздар бөлшектің алдында с бар бөлімінде в Бізде бұл жердегі v деп отырғанымыз v1 қосу v2 ке кедей. Сол себепті v1 қосу v2 деп жазып жатамыз. Мінекі біз мұндағы t деген айнымалыны s, v1 және v2 арқылы өрнектеп алдық. Ал енді бірінші жағдайды қарастырайық. Яғни s 350-ге, v1 55-ке, v2 45-ке болған кездегі t-ның мәнін табумыз қажет. Оны мына соңғы өрнекке осы мәндерді қойсақ шеткерді. Яғни t деп отырғанымыз тең болады бөлшектің алдында f тұр бізде f-тің мәні 350-ге тең. 350-ді жазып аламыз. Бөлінген v1 қосыл v2. 1 дің мәні 55-ке тең қосылған v2-нің мәні 45-ке тең. Тең болады. 350-дің өзін жазып аламыз. Бөлшектің бөлімінде 55-ке 45-ті қосатын болсақ, онда 100 деген мән шығады. 350-ді 100-ге бөлетін болсақ, 3.5 болады. Сонда, бұл жердегі t айнымалысының мәні 3.5 сағатқа тең болады ал екінші есепті тура осылай өздеріңіз сан мәндерін қойып шығара аласыздар ал енді келесі 37-те 13 есеп бұл жерде берілгені x тең болады нөлге x тең болады нөль бүтін x тең болады екіге иxс болады төрт бүтін x тең болады үшке болғанда 3 x бөлінген x куб минус квадрат бөлшегінің мәні бар болса ол неге тең екенін табуымыз қажет яғни осы бөлшектің орнына x айнымалысының орнына мына мәндерді қойып шығамыз бұларды шығарудан алдын есептеу жеңілдеу болу үшін бірінші бөлшекті қысқарта аламыз ол қалай болады яғни бөлшектің өзін қайтып жазып аламыз мына жаққа бөлшектің алымын үш ті өзгеріссіз жазып бөлшектің бөлімінен иксті жақшан сыртынан шығарып жіберетін болсақ икс кубтың орнында ик квадрат қалады минус үш икс квадраттың орнында үш тің өзі қалады сол кезде тар бір бірімен қысқарып кетеді қалған өрнектерді жазатын болсақ үш бөлінген x квадрат минус үш икс жерде кішкене айнымалылардың саны азайды Мұна бөлшегіміз және мына бөлшегіміздің мәні тең сол себепті қай бөлшекке де сан мәндерді қойсақ бір жауап шығады біз әрине мынакезде ыңғайлы болады сол себепті ықшамдап алған өрнегіміздің мәніне қоямыз олай болса ең алдымен x тең ге деген мәнді қояйық яғни x тең ге болған кезде мына өрнектің орнына қоятын болсақ онда 3 бөлінген x квадрат 0-дің квадрат 0 болады, минус 3 0, ол кездері 0 кетен болады. Көріп отырттар, мұндай мәнді қойатын болсақ, бөлшектің бөлімі 0 кетен болып қалады. Сіздер өте жақты білесе, бөлшектің бөлімі 0 кетен болып мүмкін емес. Сол себепті, бұл өрнегіміздің мағанаты жоқ, яғни бос шейін. Ал әнді келес-келесте, мысал үшін x, line, x 2 деген сан қойып көрейік. Мұна бөлшегімізге қоямыз. Бұл бөлшекке қоятын болсақ, x тең 2-ке мән қойатын болсақ, алымда 3-4 бөлінген x квадрат бөлімде 2-нің квадраты 4-ке тең азайтылған 3x 3 көбейту 2 деп жазамыз. 3 көбейту 2 6-ға тең. Ал 2-нің квадраты 4 деп жазып алдық. 4 6 2-ні береді. Сол кезде x тең 2-ке болған кезде мына бір өрнегіміздің мәні -2-ден 3-ке тең болады. Яғни бұл кезде мағынасы бар. Және де соңында мысалы икс тең үшке деген мәнні қойып көрейік икс тең егер үшке болатын болса мына бір өрнегімізге қоятын болсақ бір мәнді ол кезде алымында үш тұр бөлінген бөлімінде үштің квадраты минус 3 үш көбейтілген икстің орнына тағы да үш қоямыз үшке мінекей алымында үштің өзі болады бөлімінде тоғыз минус тоғыз болып қалды бұл дегеніміз үш бөлінген ноль біз тақырып өту барысында біраз рет қайталадық санды немесе өрнекті нөлге бөлуге болмайды сол себепті x тең үшке болған кезде де бұл өрнегіміздің мәні бос шейін, яғни мағынасы жоқ осы сияқты қалған міндетті қойып шығасыздар егер мағынасы болмаса бос жиын екенін көрсетіп қоямыз ал мәні болатын болса мынау сияқты нақты қаншаға тең болатынын жазамыз осылайша есептерді шығарамыз